Урок номер 28. Изобразительное искусство. Бейнелеу өнері. Натюрморт. Ты научишься слушать, читать и понимать текст, определять его основные части, создавать высказывания по картине и описывать ее, различать в речи и на письме слова, признаки. Упражнение 1. Послушай отрывок из стихотворения Александра Кушнера. Слушаем внимательно, потом мы ответим на вопросы, что я узнал, какую картину называют натюрмортом. Если видишь на картине чашку кофе на столе, или морс в большом графине, или розу в хрустале, или бронзовую вазу, или грушу, или торт, или все предметы сразу, знай, что это натюрморт. Внимательно послушали стихотворение, теперь попробуем перевести на казахский язык, чтобы вам было понятно. Егер суретте стол үстінде тұрған кофені көрсеңдер, не болмаса үлкен графиндегі жеміс шырынын көрсеңдер, не болмаса хрустальдағы раушан гүлін, не болмаса қола құмыраны, алмұртты, тортты, немесе барлық заттарды бірден көрсең, біліп қой дейді. Бұл натюрморт екен. Теперь ответим на вопросы. Первый вопрос. Что я узнал? Жаңағы тақпақты тыңдағанда біз не білдік? Какую картину называют натюрмортом? Натюрморт деп қандай суретті атайды? Я узнал про натюрморт. Натюрмортом называют такие картины, на которых изображены несколько предметов. Келесі тапсырма. Рассмотри картину Айши Галимбаевой «Черный поднос». Расскажи, что на ней изображено, почему это натюрморт. Енді мына суретке мұқият қараймыз, бұл суретте не салынған. На картине «Черный поднос» изображены фрукты и цветы в вазе. Поэтому это натюрморт. Упражнение 2. Прочитайте текст. Мәтінді оқыңдар. О какой казахской художнице говорится в нем? Қазақстанның қандай суретшісі туралы айтылған. Айша Галимбаева, народный художник Казахстана. В детстве Айша рисовала красками ковры. На них она изображала дедушку, бабушку и разные предметы. Ее ковры нравились многим. Тетя отвезла девочку в художественное училище. Директор узнал, что она умеет хорошо рисовать, и разрешил ходить на уроки. Айша Галимбаева стала первой профессиональной художницей-казашкой. Енді түсінікті болу үшін қазақшаға аударып көрейік. Айша Галимбаева Қазақстанның халық суретшісі. Ол бала кезінде бояуларды алып, әртүрлі әдемі кілемдер жасайтын. Кілемде ол атасының, әжесінің бейнесін бейнелеген және әртүрлі заттарды салатын. Оның салған кілемдері көп адамдарға ұнайтын. Айшаның тәтесі қызды өнер училищесіне апарады. Директор қызын суреттерін көріп, жақсы салатынын түсініп, сабаққа баруға рұқсат береді. Айша Галимбаева қазақтың тұңғыш кәсіби суретшісі болды. О какой казахской художнице говорится в нем? В тексте говорится о художнице Айше Галимбаевой. Почему тетя отвела Айшу в художественное училище? Неге Айшаны тәтесі өнер училищесіне апарды? Тетя отвела Айшу в художественное училище, потому что увидела, что Айша хорошо рисовала красками разные ковры. Найдите новые слова в тексте, прочитайте их. Художественное училище, өнер училищесі, профессиональный художник, кәсіби суретші. Упражнение 3. Рассмотрите картинку Айши Галимбаевой «Дастархан». Что на ней изображено? Алдымызда Айша Галимбаеваның «Дастархан» деген суреті. Бұл суретте біз не көріп тұрмыз?
Перед нами дастархан, накрытый для приема гостей. По казахскому обычаю на стол подано все самое лучшее. В центре на большом блюде гора пышного хвороста. По белой скатерти разложены золотистые баурсаки, спелые абрикосы. В пиалах медовый чак-чак и ароматный чай. Художница делает главным персонажем кухонного стола булочный коржин с национальным орнаментом. Біз суретте не көріп тұрмыз? Стол үстінде бауырсақтар, хворост, чак-чак салынған. Ең артында столдың үстінде оюмен өрнектелген коржин салынып тұр. Упражнение 4. Подберите к словам-предметам слова-признаки. Напишите в тетради. Для начала вспомним, что слова-предметы отвечают на вопросы «кто», «что». Слова-признаки какой, какая, какие. Кувшин. Какой? Кувшин высокий. Пиала какая? Пиала маленькая. Абрикосы какие? Спелые. Коржин какой? Красивый. Хворост какой? Вкусный. Баурсаки какие? Пышные. Упражнение 5. Разыграйте диалог. Продолжите его. Используйте слова урока. Диалогты оқимыз және жалғастырамыз. Салтанат. Как называется картина художницы Айши Галымбаевой? Салтанат. Айша Галымбаева деген суретшінің картинасы, суреті қалай аталады? Айдын. Картина называется «Дастархан». Айдын. Картина «Дастархан» деп аталады. Что изображено на картине? Суретте не салынған, не бейнеленген? На картине изображены баурсаки, хворост, коржин. Суретте баурсақтар, хворост және коржин салынған. Салтанат, тебе понравился этот натюрморт? Салтанат, саған бұл натюрморт ұнады ма? Да, мне очень понравился этот натюрморт. Я, әрине, маған бұл натюрморт өте ұнады. Теперь подведем итоги урока. Я узнал или узнала о первой профессиональной художнице Айше Галимбаевой. Я научился создавать высказывания по картине и описывать ее, различать слова-признаки.